Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін сіздерге Planner 5D программасының мобильдік версиясымен таныстыратын боламын. Ол үшін Planner қосымшасын Google Play'дан жүктеп аласыз. Телефоныңызға жүктеп алғаннан кейін ашсаңыз, өзіңіздің аккаунтыңа кіресіз. Кіргеннен кейін сізде мынандай мәзір шығады. Міне, мынау естеріңізде болса, осы менің каналымдағы видео бөлімінде осы үйді көрсеткен болатынмын. Соны енді біз өзіміздің ұялы телефон арқылы көруге де болады. Ол үшін тек сол компьютермен тіркелген аккаунтыңызды телефоныңызға енгізсеңіз, өзі шығады. Қайтадан кіреміз, шығып кетті. Достар, бұл жерде қысқаша айта кететін болсам, міне, оң жақ бұрышында, мына жерде 3D, бұл өздеріңізге белгілі, 3D форматында көресіз. Мынау камераның